Армағайын, эфирде Айтарым бар бағдарламасы студияда мен Ержан Ардақұлы және де бүгінгі біздің қонағымыз Айнжамал Темірханқызы, Семей қаласының мамандырылған әкімшілік сотының төрағасы. Қош келіпсіз, Айнжамал ханым, бүгінгі біздің студиямызға көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Ой болатын болса, Айнжамал Темірханқызы, бүгінгі біздің сұхбатымыз әкімшілік сотында орын алып жатқан жаңалықтар тақырыбында болмақ. Бүгінгі сұхбат біздің көрермендерімізге, шаһарымыздың тұрғындарына керек деп ойлаймын. Ой болса, әуелде осы біздің әкімшілік сот жайында кішкене сөз өрбітсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Енді біздің елбасымыздың ұлт жоспарында, оның жүз нақты қадам деген ұлт жоспарында көрсетілген сот жүйесіне байланысты жаңалықтардың бәрі осы күні толығымен жаңалықтар жүзеге асты деп айтуға болады. Енді мен айтып өтетін болсам, осы Семей қаласында бізде 5 сот жұмыс істейді. Ол қылмыстық істерді қарайтын, азаматтық істерді қарайтын және жасөспірімдерге байланысты сот бар. Және де мына мен төрағалық етіп отырған Семей қаласының мамандандырылған әкімшілік соты жұмыс істейді. Сонымен қатар біз әскери сотта бөлік бар, 5 сот деп отырған сол. Енді мен өзім жұмыс еңбек жасап жатқан әкімшілік сотына келетін болсақ, биылғы жыл біздің сот үшін енді өте бір жақсы. Енді барлық біздің осы Семей өңіріндегі соттар үшін міне жылымыз аяқталып қалды ғой. Өте жақсы бір нәтижелі жыл болды деп айтуға болады. Енді біз оны жыл біткеннен кейін айта жатармыз. Енді мен өзім мына әкімшілік соттағы жұмыстарға келетін болсам, биылғы жылы сол жаңа айтып отырмыз ғой, былтырғы 18 жылдан негізінде басталған көп мына сот жүйесінде жақсы жаңалықтар көп болды. Біздің жоғарғы соттың басталуымен ол мына біздің мамандандырылған әкімшілік сотында болып отырған өзгерістер, ол былтырғы жылдан бері түнгі сот деген пилоттық жоба жүзеге асырылып жатыр. Сонымен қатар мына жанұялық жағдайларға байланысты бізде тұрмыстық жағдайларға байланысты істер көп қаралады. Соған байланысты осы ағымдағы жылдың қаңтар айынан бастап жанұялық отбасылық сотқа байланысты бізде бір бөлек судья жұмыс істейді. Соған байланысты әкімшілік істерді қарайтын. Енді статистикаға тоқтала кететін болсақ, біздің Семей қаласының мамандандырылған әкімшілік сотында былтырғы жылымен салыстырғанда биыл 7802 іс түсті қаралуға, былтырғы жылы 6800 түскен. Енді биыл көбірек түсті. Бірақ енді істің көбірек түсуіне көбінесе бізде қаралатын істердің жаңа баптарға байланысты қаралатын әкімшілік құқық бұзушылық баптарға байланысты қаралатын істердің түрлері, ол мына жол апатына байланысты істер қаралады, жаңағы семьяда зорлық зомбылық көрсетуге байланысты істер қаралады. Сонымен қатар басқа да жаңағы тұлғалардың оларға салынған әкімшілік жаңағы айыппұл болса, қаулы шығарылған мына құзырлы органдардың, солардың егер келіспей жатса жаңағы айыппұлмен, олар да шағым ретінде бізге шағымданылады, шағымдар қаралады. Енді статистикаға сүйеніп айта кететін болсам, биылғы жылы жаңа айтып отырмын ғой, көбірек түсті былтырғы жылға қарағанда деп. Енді қандай істер көбінесе, иә, қандай істер түсіп жатады, соған тоқталып өтетін болсақ, көбінесе қандай істер қаралды бізге биылғы жылы былтырғы жылмен салыстырғанда? Мына жол апатына байланысты істер көп қаралды. Сонымен қатар жаңағы айтып отырмын ғой, тұрмыстық жағдайға байланысты және зорлық зомбылық көрсететін әйел адамдарға, балаларына, ата анасына жаңағы сондай істер көп түсті. Бірақ енді бізде биылғы жылда қаңтар айынан бастап жаңа айтып отырмын ғой, ол бөлек судья істейді, жаңағы семьялық жағдайға байланысты бізде психолог жұмыс істейді. Сол көбінесе мына семья жағдайына байланысты болған істер татуласумен бітіп жатады. Медиация, медиация, сот
медиация деп аталады, ол бітімгершілікпен бітіп жатады. Екі жақ жаңағы екі тарап, енді көбінесе ол семья жағдайына, отбасылық жағдайына болғандықтан, ерлі зайыптарының арасында болатын даудамай, соған байланысты енді олар замен жазып жатады кейде, сосын бірақ артынан келіп өздері татуласып жатады. Енді бізде солай қаралған істердің 72% биылғы жылы. Сол тұрмыстық жағдайға байланысты қаралған істердің 72% бізде бітімгершілікпен, яғни медиация жағдайымен қысқартылған. Енді ол да бізде қуанаттарлық жағдай, былтырмен салыстырғанда биылғы жылы сондай татуласқан адамдар өте көп. Енді. Ал енді мына түнгі сот жобасына келетін болсақ, бұл түнгі сот жобасы негізінде енді көп насихаттар жасалды. Мына 18 жылдан бастап жұмыс істеп жатыр. Биылғы жылы қаралған 600-ден астам іс қаралды түнгі сотта. Ол енді түнгі сотта қаралатын ол сағат 18-ден кешкі 6-дан сағат 10:30-ға шейін қаралатын істер түнгі сот. Сондықтан да аты түнгі сот. Түнгі сот. Ол не себептен түнгі сот? Ол енді халықтың жағдайына байланысты жасалған пилоттық проект бұл. Өйткені мысалы жаңағыдай жол апатын жасайды адамдар, сондықтан енді сотқа бірден істі жаңағыдай жол полициялары хаттаманы толтырылғаннан кейін 3 күннің ішінде, егер сол күннің негізінде 3 күнге дейінгі істерді жіберіледі түнгі соттың қарауына. Енді бұл жерде жаңағы сондай байқаусызда жасалатын жол апатына байланысты әкімшілік істер байқаусызда жасалады ғой. Сондықтан енді жаңағы әкімшілік құқық бұзушылықты бұзған адам өзінің кінәсін мойындап, жаңағы жәбірленуші екеуі келісіп сол жерде өзінің кінәсін мойындап жатса, бірден жаңағы сол хаттаманы сотқа жолдайды жаңағы жол полициясы. Бұл енді адамдардың уақытын үнемдеу үшін, мысалы жұмыстағы адам болады, кейгезе жұмыс уақытында олар келе алмайды, мысалы сондықтан жұмыстан кейінгі уақытта, мына айтып отырмын ғой, сағат 6-дан бастап 10:30-ға шейін бізге қаралады. Ол енді адамдардың уақыттарын үнемдеу үшін де жасалған, негізі халық үшін жасалған. Сонымен қатар жаңағы жол апаты болған кезде адамдар жаңағы көбі страховой взнос дейміз ғой жаңағы, соны сақтандыру полисі бойынша жаңа келген зиянның өнімін алу үшін, мысалы бұрынғы уақытта жай қаралғанда ол пока үст келіп түседі бізге, жаңа хаттама толтырылады, документтердің бәрін жинап пока хаттаманы әкелгенше біраз уақыт өтеді. Одан кейін сотқа түскеннен кейін біздің өзіміздің қарау несі бар, мерзімі бар. Ол 15 тәулік ішінде қаралу керек. 15 тәулікте енді соттар жаңағы істі тағайындап қарайды. Одан кейін 10 тәулік ішінде ол күшіне енеді. Оны күшіне енгеннен кейін барып жаңағы сақтандыру полисін берген жерге барып, олар өздерін сақтандыру жаңағы келтірілген зиянның төлем ақысын алу үшін сол жаңағы біздің қаулы күшіне енгеннен кейін, соттың қаулысы, сосын барып ол где-то 2-3 айға шейін созылып кететін. Ол өйткені оценка жасайды. Ал мынау жаңағы түнгі сотта бірден қаралғаннан кейін 10 тәулікте ол күшіне енеді. Айналасы бір 15, әр кезде 20 тәуліктің ішінде жаңағы жәбірленуші жақ өзінің келтірілген зиянын жаңағы сақтандыру полисін тезірек ала алады. Сондай өте жақсы адамдарға, халыққа мүмкіндік бар, жоба әзірленіп жатыр. Сондай жоба. Иә, сол жоба 18 жылдан бастап бізде уже жүріп жатыр. Былтырғы жылмен салыстырғанда уже биыл өте көп сондай түнгі сотқа. Өйткені ол бір жағынан түнгі сотта алдында адамдар ешқандай жаңа насихат болмағанда олар түсінбеді, не себептен түнде баруымыз керек деп. Сондай да жағдайлар болды, бірақ одан кейін қазір түсінді адамдар. Оның бәрі сол адамдар үшін, солардың мүдделері үшін жасалған шара екендігін түсініп, қазіргі ол енді адамдар үшін де, соттар үшін де тезірек қарайды, жаңағы жәбірленуші адамдар үшін де жаңағы страховой полисі тезірек. Соған байланысты жасалған түнгі сот проекті, пилоттық жобасы өте жақсы нәтижесін беріп жатыр. Халық оны түсініп жатыр қазіргі заманда. Тамаша, керемет. Айтжамал Темірханқызы, айтыңызшы, осы әкімшілік сотта өзіңіздің есіңізде қалған ең бір сондай, қалай айтсақ болады, есіңізде қалған бір сот бұл өтіп көрді ма? Енді әрине есімізде қалып қалған. Енді бұл сұрағыңызға әрине орынды, бірақ енді
біз сот боп жұмыс жасаған соттың жұмысы өте ауыр. Әрбір істің артында адам тағдыры тұрады. Сондықтан біз енді мына іс есімізде қалды, мына іс есімізде қалды деп, енді мен осы сот саласына биыл 23 жыл негізінде сот боп істегеніме 20 жыл уақыт болады. А негізі сот саласына істегеніме 25-30 жылға таяу, ол енді жаңа хатшы болып істедім, одан кейін оқуға түсіп, заң факультетін бітіргеннен кейін, қазіргі сот болып жұмыс істеп жатқаныма уже 23 жылдан асып бара жатыр. Енді әрине, әр істің артында адам тағдыры тұрғаннан кейін, оған әр сот өте бір сондай жауапкершілікпен, енді соттарда адам болған бәрін өзінің бойынан өткізеді, әрбір іске қиналады, бұған қалай шешімін табу керек деп, сол отырған адамның өзінің орнына қойып көреді. Сондықтан енді өте заңдардың қай жағынан жаңа қай заңды қолданса деп, сонда енді өте қиын жұмыс. Сондықтан енді былай есте қалған іс деген енді ондайдыр көп шығар. Әр адам, әр судья өзінің әр істі қарағанда сол есінде қалады енді. Бір жағынан енді біз мысалы көбінесе мына біздің әкімшілік істе мына отбасылық жағдайға байланысты шынын айтқанда мені кішкене толғандырып осы жүректе қалған істер деп айтатын болсам, енді мына семья отбасылық жағдайларға байланысты істер түскен кезде біз қиналамыз. Қазір бұрын енді айтып отырмын ғой, мен бұрын өте аз еді мына әсіресе мына біздің қазақ халқына байланысты. Мысалы анасы мен баласы, жарайды, оны түсінуге болады, екі жаңағы ерлі зайыптылардың арасында болатын даудамайға түсінуге болады. А бірақ енді кәрі әке шешесіне мына өзін тәрбиелеп өсірген баласы үйіне кіргізбей, жаңағы маскүнемдікке салынып күн көрсетпей, сондай істер бізде көп болады. Сол бәрі біздің өте жүрегімізден өтеді, жылап келеді, кәрі әке шешесі қайда барамыз, мына баламыз маза бермейді деп. Енді қолымыздан келгенше сондай шараларды жасаймыз, бірақ сондай істердің саны соңғы кезде кішкене көбейіп кетті, қайталанып жатады. Енді бізде мынау 73-ші бап деп аталады, осы семья жағдайына байланысты істерді қарау жөніндегі істі қараған кезде. Бірақ енді 15 тәулігін береміз ең қатаң жазасы, мысалы 15 тәулік, ол шыққаннан кейін көп болса бір жүрет біраз, бір екі айды, соң қайтадан қайталанып келіп жатады. Сондай істер, конечно, бізді қиналдырып, көңілімізге, жүрегімізге бір енді із қалдырады. Мына кәрі әке шешесі көз жасын сорғалатып алдыңа келіп отырғанда, әрине өзіңді қиналасың. Бірақ енді маскүнемдікке салынып кеткен адамдар кейбіреуі түсініп жатады, бірақ түсінбейтін уже адамгершілік несінен кетіп қалған адамдар қайталанып жатады. Соған байланысты иә, өте ауырлау енді сондай семья жағдайына байланысты істерді қарағанда. Сот жүйесіндегі адамдар иә қандай психикалық күйзелісте болмаса да, бірақ оларда әрдайымда сонда соттың артынан әрине де адамның үлкен бір тағдыры тұр иә, осыны айтқымыз келіп отыр. Сонымен қатар қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетсек, Айтжамал Темірханқызы 3B құрмет белгісі Қазақстан Республикасының судьялар одағынан құрмет төсбелгісін алған болатын. Сонымен біз сізді шын жүректен құттықтаймыз. Бұл төсбелгіні алмас бұрын қандай ереулі еңбек атқардыңыз? Мінекей айтып жатырсыз иә, 20 жылдан астам сот жүйесінде жұмыс істеп келе жатырсыз иә. Яғни бұндай құрметке жету сырмен кішкене бөліссеңіз біздің қымбатты көрерменмен. Рахмет құттықтауыңызға. Иә, биылғы жыл мен үшін ерекше болды. Мына біз өзіміздің тәуелсіздік мерекемізге қарсаңында Қазақстан Республикасының судьялар одағының 3B құрмет белгісімен марапаттап жатыр. Енді бұл 3B құрмет белгісі алған бізде алдыңғы бүгінгі ағадарымыз, жаңағы біздің сот саласында менің ұстаздарым бар, енді солардың ізімен осы біздің еңбегімізді бағалап жаңағыдай осындай марапатқа ие болып жатқаныма қуаныштымын. Енді бұндай марапатқа ие болу енді әрине сот саласында көп жылдар еңбек еткенге байланысты, және сонымен қатар
сот төрелігін жүргізу кезінде ешқандай жаңағыдай тәртіптік құқық бұзушылық, өрескел заңды құқық бұзушылық болмағанға байланысты істі қараған кезде. Және де қоғамдық жұмыстар бізде болып жатады сот саласында, соған байланысты белсене қатысқан үшін берілетін марапат енді осы 23 жыл деп отырмын ғой сот саласында еңбек етіп жатқаныма, енді сол бәр жылғы еңбегімді бағалап енді Қазақстан Республикасының судьялар одағының осындай марапатқа ие болып отырғаныма қуаныштымын, тағы да қайталап айтамын. Тамаша. Осы тұста бағана біз сөздер өткен болатынбыз иә эфирдің алдында, билер кеңесі деген одақ құрылған болатын, осы билер кеңесі жайында кішкене бізге айтып берсеңіз, олардың атқаратын қызметі, мақсаты, жалпы концепциясы қандай? Жақсы. Иә, бізге былтырғы жылдан бастап, мына енді бұрын біздің қазақ халқы сөзге тоқтаған адамдар, билердің сөзіне, бұрынғы ата бабамыз өздеріңіз де білесіздер, билердің сөзіне тоқтаған. Енді қазіргі біздің осы сот жүйесінде болып жатқан жаңалықтар, жақсы-жақсы жаңалықтар болып жатыр деп атырмыз, соның бірі жаңа өзіңізге де айтып өттім, міне татуласу, жаңағы медиация заңы өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Медиация заңы енді 11 жылдан бастап жұмыс істеп жатыр, ол біздің мына азаматтық сотта да, қылмыстық сот істерді қарайтын сотта да, жаңағы әкімшілік сотта да қолданылып жатыр. Сонымен қатар енді былтырғы жылы бізде билер кеңесі құрылды, осы біздің Семей қаласында, оның 7 мүшеден тұрады. Оған енді өзіміздің сот саласында істеген үлкен ардагерлеріміз кірді, Кенжеш Мұқашев және Амбелдиярч Алдияров және Шаған Манапович Манапов, ол кісі Жұмақсанов, ол кісі осы билер кеңесінің төрағасы, және сонымен қатар басқа да қоғамдық қайраткерлер осы сот мүшесін. Енді оған билер кеңесіне мынандай беделі өте үлкен, жаңағы тоқтау айта алатын сөзбен сондай енді адамдар кірді ішіне. Бұл кісілердің қазір былтырдан бері жұмыс істеп жатыр, жаңағыдай дау-дамайлар туады ғой көбінесе, енді азаматтық істерге байланысты дау-дамайлар, немесе болып жатады жаңағы қылмыстық істер жасап алып жәбірленушімен татуласу, енді ол сотқа дейінгі жасалынатын жұмыс. Соған байланысты ол кісілер жаңағы тараптарды татуластыруға, соны жақсы тоқтау айтып, билер бұрынғы замандағы сияқты соған байланысты татуластырып жатады тараптарды. Сонда енді жаңағы екі тарап сотқа дейін жеткізбей бір бірімен келісіп, жаңағыдай ондай істер баршылық өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Жаңағыдай ол кісілердің айтқан сөзіне тоқталып, олар сотқа жүгінбей сол жерде өздері бір бірімен түсінісіп, сондай келісіп, жаңағыдай татуласып жатады. Сондай жақсы ол кісілердің жұмыстары. Осы тұста бар ғой, менде осындай бір сұрақ туындап тұр. Осы медиация саласының қызметкерлері, яғни екі тарапқа өздері келіп жүгінеді ма, әлде осы екі тараптың бір адамы медиация қызметкерлеріне келіп өзінің мән жағдайын, мәселесін айтып келе ма? Бұл жағдайда медиация заңына байланысты ол енді тараптардың өз еріктері. Жаңа ол бұл жерде жаңағы тараптар екеуі де бір-бірімен келісіп бару керек. Айтпегенде бір тарап қана барып екінші тарап егер келіспейтін болып жатса, енді бірақ жүгінеді. Бізде бұл қалай медиация заңы жүзеге асып жатыр? Мысалы жаңағыдай мен енді өзіміздің әкімшілік істерге байланысты айтқым келіп тұр, мына бірақ азаматтық істер жүргізетін сотта да сондай болып жатады. Мысалы сотқа іс келіп түседі, міне бізге семья жағдайына, тұрмыстық жағдайға байланысты жаңа айтып отырмын, дау-дамайларға байланысты іс келіп түседі. Содан кейін біз істі түскеннен кейін бізде жаңағы менің сотымда өз судья бар, примиритель деп айтады, жаңағы семьялық отбасылық жағдайға байланысты әкімшілік істерді қарайтын, ол сол кісіге беріледі жаңағы іс. Ол кісі жаңағы екі тарапты шақырып алып, сот мәжілісі басталмай тұрып, сол кісілермен жаңағыдай кеңеседі, жаңағыдай айтады, енді екі жақты қандай мысалы татуластыруға
тырысады сөйтіп енді айтып жағдай жасап бұны қандай не деп сон екі жақ егер татуласып жатса сол жерде олар өздері жаңағы өздерінің татуласу жөніндегі шешім қабылдайды сол жерде оны онда сотқа бермей сол жерде ол бітімгершілікке келеді сот қысқартылады ал егер олар болады ғой бір жақ тарап келіспей жатса жоқ мен татуласпаймын сот шешімі қажет деп жатса онда ол істі татуласуға келмес сол судьяға беріледі сол одан кейін оны қарап соған өзінің шешімін қабылдайды сот жақсы а медиация қызметі ақылы қызмет па жоқ ол ақысыз қызмет ақысыз қызмет яғни ешқандай ақы төленбейді иә жоқ аха жақсы тамаша керемет осы тұста сізге қояр соңғы сұрақтарының бірі келесі жылда әкімшілік сот жүйесіне қандай жаңадан баптар енгізілмек қандай бір жаңашылдық күтеміз енді мына осы өткен жылымызда да өте жақсы жаңалықтар сот жүйесінде болды деп айтып жатырмын ол енді жаңа айтып отырмын ғой біздің елбасымыздың жаңа 100 қадам ұлт жоспарында көрсетілген барлық айқындалған жаңағы сот жүйесіне байланысты жаңалықтар бәрі жүзеге асты енді келесі жылда жақсылықтар бар ол енді жаңа біздің мына әкімшілік сотқа байланысты бірақ та енді ол қазір әлі заңды күшіне енген жоқ қабылданған жоқ бірақ әкімшілік процессуалдық кодексі қолданысқа берілгелі жатыр осы бір жаңа жылдың бірінші жарты жылдығында қолданылады деген қолданысқа беріледі деген жоспар бар енді ол егер сол әкімшілік процессуалдық кодекс қолданысқа енетін болса ол кодексте көрсетілген жаңағы мемлекеттік органдармен халықтың арасындағы дау-дамайлар шешіледі бұл не себептен енді мемлекеттік бұл да халықтың егер ол қолданысқа берілетін болса жаңағы кодексіміз онда халықтың мүддесі қорғалады деген сөз себебі жаңағы мемлекеттік органдарда мысалы дау-дамайға бір жақ тарабы мемлекеттік орган болатын болса енді ол үлкен мемлекеттік орган болғандықтан олардың жаңағы өздерінің үлкен бір заң бөлімі болады сол юристтары қатысады ал енді былайғы адам жай адам енді ол жаңағы қорғаушылардың көмегіне жүгінеді әйтпегенде жағдайлар болмаса өздері сотқа келіп жүгінеді сонда енді сондай істерді қарайтын жеке сот ашылмақшы деген сондай жоспарда бар жаңағы егер осы кодекс қолданысқа берілсе сондай істерді мемлекеттік тарап органдарымен жаңа халықтың арасындағы дау-дамайларды қаралатын бөлек сот ашылмақшы деген сондай бір жаңалықтар күтеміз иә күтіп жатырмыз сонымен қатар енді мына біздің әкімшілік кодекске байланысты жаңағы жол ережесін бұзу жолда болған яғни мас күйінде рульде отырған адамдар иә соған байланысты енді біздің 2015 жылы қолданысқа берілген осы біздің әкімшілік кодексте енгізілген болатын бұрын мысалы мас күйінде рөлге отырған адамға қандай жаза онда айыппұл немесе жаңағы көлік жүргізу құқығынан айыру жазасы бұрын болатын 2 жылға дейін одан мына 15 жылы өзгеріс енгізілді де қазір мас күйінде рөлге отырған адамға 3 жылға дейін 3 жыл көлік жүргізу куәлігінен айырылады енді осыған байланысты осы баптарға байланысты тағы да қатаңдату жаңағы көзделіп отыр мына елбасымыздың айтылған осы жөнінде айтылған көзқарасында соған байланысты енді ол әлі проект бірақ қолданылған жоқ бірақ енді сондай өзгерістер енеді деген сондай күтудеміз яғни жаза қатаңдатылуы мүмкін осы мас күйінде рөлге отырғандарға байланысты тамаша одан кейін бізге осындай бір ақпарат түскен болатын студиямызға иә жалпылама қазақстан бойынша 25 сот қызметкерлерін жұмыстан шектету жайында бір ұсыныс тасталған болатын осы шығыс қазақстан облысы бойынша бұл сот қызметіндегі адам жұмыстан шеттетіле ма енді бұл сұрағыңызға мен енді биылғы жылдың
тамыз айынан бастап бізде жоғарғы сот кеңесінің көлемінде құрылған сот жюри деген бар. Мен сол жоғарғы кеңес маңында құрылған сот жюриінің мүшесімін. Осы Шығыс Қазақстан облысынан тағайындалған. Енді ол жаңағы сот жюриі мына біздің Қазақстан бойынша соттардың тәртіптік істерін қарайды. Ол қандай кезде? Жаңағы енді әрине әр салада да өзінің бір жасайтын қателіктер болады. Енді соттардың ішінде де заңды өрескер бұзып істі қараған кезде жаңағы тараптардың мүдделерін бұзатын өрескер заңды бұзған бойынша немесе этикалық кодекс бар бізде судьялар соттарға арналған соның жаңағы баптарын бұзған кезде тәртіптік жауапкершілікке тартылады соттар. Соған байланысты енді мен мына жоғарғы кеңес маңында құрылған сол сот жюриінің мүшесі болғандықтан енді мен қазір статистикаға сүйенсем осы жылы әрине республика бойынша сол 25 сот деп жаңағы айтып отыр ғой 25 адам енді тәртіптік құқық бұзушылыққа тартылған соттардың саны әрине ондай статистика енді әртүрлі заңды өрескел бұзғанына байланысты осы республика бойынша тартылды соттар. Расында да онда соттарға қандай жазалар қолданылады? Ол бірінші егер бірінші рет бұзып тұрса тәртіпті жаңағы заңдылықты онда ескерту беріледі немесе жаңағы сөгіс беріледі. Ал енді ең қатаң жаза соттарға арналған ол жаңағы осы өзінің жұмысынан босатылады. Ондай фактілер болды біздің республика бойынша. Бірақ енді біздің Шығыс Қазақстан облысында болған жоқ ондай факт. Мен республика бойынша айтып өткенде мына салы республика көлемінде жұмыстан босатылған судьялар болды. Ол енді заңды өрескел бұзған үшін жаңағыдай қылмыстық іс жасаған үшін жаңағы сондай жағдайлар болды. Болды. Өкінішке орай сондай жағдайлар болды. Тамаша. Айшамал Темірханқызы, олай болса біздің эфиріміздің уақыты өз мәресіне де жетіп қалды. Осы тұста келер мереке бізде жаңа жыл мерекесі, оны біз білеміз. Осы тұста сізге қояр сұрағым. Өткен жыл сіз үшін несімен есіңізде қалды және де келер жылдан не күтесіз? Енді өткен жыл есімде қандай жаңалығым? Енді мен жаңа айтып отырмын, тағы да қайталап айтамын. Біздің сот жүйесі үшін енді өткен жыл өте жақсы, жемісті жыл болды деп айтуға болады. Себебі жаңағы айтып отырмын ғой, осы біздің ел басымыздың жаңағы ұлттық жоспарында көзделген сот жүйесіне байланысты барлық жаңалықтар өзінің іске қосылды. Енді келесі жылда жақсы реформалар жүріп жатыр ғой, соларда жүзеге асады деп деген ойдамыз, сондай бір жақсылық күтеміз. Тамаша, керемет. Ой болса, біздің эфиріміздің уақытын пайдаланып, біздің қымбатты телекөрермендерімізге, шаһарымыздың тұрғындарына өзіңіздің ыстық лебізіңізді білдіріп қойсаңыз болады. Енді құрметті семейліктер, құрметті қазақстандықтар, жерлестер, сіздерді мен енді мына бірер күннен кейін мына ескі жылымызды шығарып салып, жаңа жылды күтіп отырмыз. Сол келе жатқан жаңа жылымыз әр біздің қазақстанымыздың отбасына тек қана жақсылық, бақ-береке, тыныштық Қазақстанымызға, ел-жұртымызға әкелсін деп тілеймін. Енді өмірдегі бәрі жақсылық тілейін. Тамаша, сізге көптен көп рахмет. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетсем, бүгін біздің студиямызда Айджамал Темірханқызы, Семей қаласының мамандандырылған әкімшілік сотының
төрағасы келген болатын. Сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Сөйтіп өзіңіздің алтын уақытыңызды бөліп бізбенен бірге сұхбаттасқаныңызға сізге мында бір алғыс. Сіздің жұмысыңызға тек қана жеміс пен сәттілік тілейміз. Олай болса, қымбатты көрермен, айтарым бар бағдарламасы өз мәресіне жетіп те қалды. Келе жатқан жаңа жыл мерекесі құтты болсын ағайын. Аман сау болыңыздар.